Тойымда әлі дәмді болып шығатын престиж салатын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге піскен ет қажет болады. Дәл осындай видеодағыдай жіңішке етіп, ұзынша етіп турап аламыз. Етімізді турап болғаннан кейін бізге балға бұрышы қажет болады. Ұзынша етіп жіңішкелеп, дәл видеодағыдай балға бұрышымызды осылай турап аламыз. Осылай ортасындағыны кесіп алып тастасаңыздар болады. Болгар бұрышымызды дәл осылай кесіп алып, жіңішкелеп турап болғаннан кейін қиярымызды тоже жіңішкелеп, дәл видеодағыдай жіңішке етіп турап аламыз. Қиярымызды дәл осылай ұзынша етіп турап болғаннан кейін бізге көкпияз қажет болады. Көкпиязымызды пиязынан ажыратып, дәл осылай жіңішкелеп, әдемі формада осылай жіңішке етіп турап аламыз. Дәл осылай әдемі формада көкпияздарымызды турап болғаннан кейін қызанағымызды дәл осылай жіңішке етіп турап аламыз. Ол үшін осылай бөлек-бөлектерге бөліп болғаннан кейін ортадағы етіні ажыратып аламыз. Өйткені қазір біз турап жатқан кезде суы шығып кетпеу үшін. Аз мөлшерде тұз қосып, сосын майонез, 100 грамм майонез жақсылап араластырып, біздің салатымыз дайын. Осылай әдемі етіп, дастарханға қойсаңыздар болады. Өздеріңіз қалауыңызға байланысты мөлшерін көбейтсеңіздер болады. Салатымыз дайын. Сіздерге ұнаған болса, лайк басып, маған тіркелуді ұмытпаңыз.